Шығыс Қазақстандағы борышкер жедел алдын алу шарасында полиция қызметкерлері 10 миллион 500 мың теңге төленбеген айыппұл көлемін өндіріп алды. Өңірде атқарушы орган өкілдерінен құралған мобильді топ жұмыс жасап, 400-ге жуық рейд өткізді. Айыппұлды мүлдем төлегісі келмегендердің көліктері уақытша тәркіленетін болады. Сондықтан сот шешімін елемеген 8 азаматтың автокөлігі арнайы тұраққа жеткізіліп те қойды. Өндірілмеген айыппұлдары бойынша 393 рейдтік іс-шаралар өткізілді. 900-дан астам азамат айыппұлдарды төлеу бойынша ескертілді. Әкімшілік заңнама талаптарына сәйкес азаматтар әкімшілік айыппұлдарды 7 тәулік ішінде 50% жеңілдікпен төлеуге құқылы.